да жоқ. Өйткені мына жақтан да қызығушылық жоқ, талпыныс жоқ, арғы жақтан да енді бір үлкен қылып айтатындай талпыныс көрген жоқ. Енді қазақта сөз бар, қыз сүйген қалай болса да қалат, жігіт сүйген алат дейді. Бірақ жігіт сүйген алат деген ол шарт емес, жігіт сүйет, әрекет жасайды, кедергілерден жүріп өтет, содан кейін барып қана алады деген сөзді қысқаша айтқан түріміз ғой. Жігіт сүйген шынымен ала ма екен, жоқ әлде қала ма екен, а? Қазыбек, сенен сұрағымыз келіп отыр. Келе ғой ортаға. Сендердің таныстықтарыңның өрбуі соңғы кездері, білмеймін, бір түсініксіз арнаға бұрылып бара жатыр. Қазыбек, өзіңде байқап жатқан шығарсың, иә? Иә. Yeah. Кеше Асинаттың Инстаграм желісінде кәдімгі бір мини бразилиялық мелодрама болды ғой. Иә, yeah, солай десек те болады енді. Конфликт. Енді болмайтын нәрсе конфликт болып қалып жатыр арамызда. Ендеше қазір екеуін ортаға шақырып сұраймыз. Қазыбек пен Асинат шыбында. Қайсына көбірек жатады? Жігіт сүйгенге ме, қыз сүйгенге ме? Қалай ойлайсыздар? Сұраққа жауапты дайындап отырыңыз. Ал мелодраманың түбі не болды? Асинаттан сұрайық. Келіңіз, Асинат. Асинат, амансыз ба? Тыныштық па? Есен сау мысыңыз? Күшті. Бәрі жақсы ма? Сен, иә. Кеше әлеуметтік желіде кәдімгідей бір уайымдатып қойдыңыз. Біз ана талай болып еді, жаңағы бразилиялық сериал көрмегелі бір балалық шаққа оралғандай болды. А, жалпы негізі оқырмандардан келді. Уже соңында жұмыс парақшамдағы WhatsApp номерге де жіберіп жатыр екен. Yeah, yeah, yeah. Оны жаңа көмекші қыздар жіберіп осылай деген соң барлығына бір жауап болсын деп алдында айтып кеткенде, иә, мен қызғанбаймын дедім. Жабысып атқан қыз Қазбек емес, аяғымен теуіп атқан қыз Қазбек емес. Сол себептен не үшін қызғанамын деп. Қазбектің де тарапынан былай бір құшақтағандай ма? Иә, Қазбек те мойнынан ұстағаны көріп тұр. Енді Қазбек ол до конца деді, до конца барып жатыр. Құшақтаймын деді, құшақтады. Мен оған шаршы дей алмаймын деп алдында айтып кеткенмін ғой. Сіз бетіп жазыпсыз, мен іштеге демеймін, бірақ ерсі көрінеді деп. Иә, ерсі көрінеді, енді өйткені мен сізге айтайыншы, қателеспесем арайлымның үстінде бір топик болды. Топик болды, иә, үстінде ақ топик. Мен мысалы үйге барсам, менде шешетін киім өте көп. Арай үйіне барса шешетін киімі жоқ қой, тек топик қана ғой. Сол себептен ұятсыз болып көрінді, сыртқы көзге ерсіз көрінді. Деген сөзді неге Асинат айтып жатыр және қандай видео жайлы әңгіме? Қазір бәріміз көрейік енді Асинат көргеннен кейін. Тебеді, қолы көкірегіне тиеді. Бұл жерде шынымен де не істеп жатқандарыңыз? Бұл жерде Қазыбек, амандасып атырық десең келмейді жоты. Қолы көкірегіне тиеді, дәл осы тұрды. Жоқ әлде Қазыбек арайлымды құшақтағысы келді де, арайлым жаңағы өзін өзі қорғау мақсатында теуіп жіберді, мен түсінбедім. Сондай ұқсайды, иә? Иә, сондай ұқсайды. Теуіп жібергенге. Арайлым. Бұл мәселе енді бірінші рет талқыланып жатқан жоқ, бірақ сенің есімің мәселенің ішінде жүргені мен үшін бір жаңалық кәдімгідей. Қош келдіңіз, Асинат. Иә, бұл видео емес, суреттерді бүгін көрген болатынмын. Бұл кешегі күн? Иә, кешегі күн, бірақ мен бүгін көрдім, бүгін осындай сурет бар екен, ешерден көрген жоқпын. Иә, сіздің тарапыңыздан солай ойлаңыз орынды, бірақ ол жерде біз алысып жатқан болатынбыз. Жаңағы моментте мен теуіп жіберіп жатқан, негізі екеуміз біріміз төбелесіп жатқан болатынбыз. Екі тараптан. Неге төбелесіп жатсыңдар? Иә, өзім айтайыншы, Шәке, иә, ол жерде просто біз ғана емес, жалпы негізінде арасында алысып ойнайтын әдеттеріміз бар ғой. Мысалы Нұрлан бар, мысалы бүткіл қыздардың бәрін көтеріп алады да. Жалпы көтеріп алып енді ойнап қыздарды көтеріп алып шырайын алдырып тұра тұр, енді мен айтып алайын да. Қыз баласы балиғат жасқа толған соң айта салайыншы, ренжімесін. Мен айта салайын, тұра тұр. Мысалы біздің айта салайын да. Өйткені өсетін жерің өсті бір сөзбен айтқанда. Сен туған ағаңмен айта алыспайсың, ұстайды қолың тиіп кетеді любой жерге. Иә, ол ұят сөз. Сөз бермейді ғой. Жоқ, енді қызғанбаймын деді. Енді тұра тұрсай, мен айтып алайын, до конца сен байыбына жетіп алып бар, өзіңнің ой пікіріңді білдірсей. Деген сияқты әңгіме осылай қызу басталды.
Қазбек бір сәлік қалдашылануына. Бірақ дегенменен Асинаттың да айтып жатқаны орынды, арайлымда мойындайдын шығар е оны. Бәрі мойындап тұр ғой, бірақ неге бұндай жағдай орын алды? Біз енді ойнап алсамыз ғой деген жауап қанағаттандырған жоқ мені шынымды айтсам. Сізді ше, пікірлеріңізді YouTube-қа жазыңыз, біз жарнамадан кейін жалғастырамыз. Сонымен жарнамаға дейін бірыңғайсыз видео көрдік. Видеода Қазыбек пен Арайлым алысып жатыр. Ыңғайсыз болды. Мен өзім жаңа ғана көрдім да, кәдімгідей әлі қайта алмай отырмын. Алысып жатыр дегенде бір түрлі естіледі екен өзі. Иә. Алысып жатыр. Қазыбек пен Арайлым алысып жатыр. Асинатта бірақ кәдімгідей. Асинат оған қарсы. Екеуі алысып жатыр. Мен айта кетейінші тағы толықтырып. Жалпы осы мәселемен айтып тұрғаныңызды білем, бірақ жеке басқа өтпеуіңізді сұраймын. Болып жатқан мәселені ғана айтып, мен не кем, не шешем, онда өзім білемін. Онда сіздің шаруаңыз болмасын. Жаңа өзіңіздің орам, мен қазір сөйлеп кетейін, Асинат. Мен өзімді де айттым ғой, жалғыз сізде емес. Мен неге барсам, мысалы, көйлегімді шешемін. Онда не шаруаңыз бар? Сіз қазір ситуация болып жатқан видеоны ғана обсуждать етуге сізге положено. Сіз не шешесіз үйге барғанда? Не жұмысыңыз бар, не шешіп, неге отқанда? Мен топик пен ер адамға шырмаған жақта. Сіз неге қазір маған атып жатырсыз? Неге ер азаматыңызға? Ер адамға аяқ көтерген саған ұнап тұр ма? Мен дәл ұрсамай қойтыңызшы, мен айтып алайын, содан айтасыз. Сіз неге бірінші ер азаматыңыздан отчет сұрамаңыз, неге келіп қазір маған атылып жатырсыз? Мен атылған жоқпын. Атылып жатырсыз. Сіз қазір жеке басқа өтіп арқылы видеоны бұрмалап алып, мен айтып болайыншы, Асинат сөз бересіз ба? Арайлам деген жоқпын ғой, өйтіп шілі өйтіп болғанша. Кіре сала бірінші маған тиістіңіз. Бірінші сөзіңіз иә деп бастадыңыз сол видеоны. Және де ол жерде арпалысып жатқанбыз. Мен осы уақытқа шейін ешкімді жақындатқан емеспін қасыма. Сол шетте төбелес басталып кеткеннен кейін иә тебу мақсатында иттерген болатынмын, отталкивать еткен болатынмын. Сол видеоның жаман көрініп қалыпты. Оны ешкімді құшақтап, ешкім ешкімнің мойнына асылып құшақтағысы келген мақсатта болған жоқ ол. Сендер шынымен төбелестіңдер ма? Енді кәдімгі өзім айтасың, ондай емес. Тартысшы енді айтайықшы бір конкретно ол жерде кәдімгідей арпа алысып бір шынымен төбелес емес, просто әзіл ретінде ойнайтынымыз бар ғой. Жоқ, былайынан беліне ұстап қадамақшы болды да балдар бүйтіп. Жоқ, шын ғой, күрескен кезде солайынан төбелескен кезде солай қадамақшы болды. Мен тұрдымнан итеріп бір теппекші болдым. Енді әзіл ретінде да ол жерде кәдімгідей көңілге алып істейтін нәрсе жоқ. Сонша мынандай қылып солай болып көрініп қалыпты, онда тұрған ештеңе. Бірақ расымен де Асинат, Қазбек айтты дедіңіз до конца. Мен ойнадым ба, әзілдестім ба, қыздарға жақындайын ба, соңына дейін істеймін дедім. Бірақ неге Қазбекке болады, қызғанбаймын, Қазбекті көрінді. Бірақ Арай, сенікі дұрыс емес. Жоқ, жалпы бұл жерде қыз баласы ер адамға біріншіден аяқ көтергені, екіншіден үміткер күтіп отырсыз, стористі көріп, бақылап, мына жерде қыздарды бақылап жүрген кезде бір үміткер келгісі келеді да, сіз бөтен қатысушыға аяғыңызды көтеріп жатсыз. Ол үміткердің болашағы не? Или ол өзіне сонда осындай маған да аяқ көтеретін қыз керек деп сіздеп келеді деп ойлайсың ба? Мен аяқ көтермес үшін маған біреу атылмау керек. Мен өзімнен өзім ешкімге тиіспеймін. Түсінесіз ба? Мен өзіме самозащита болтан, я итеріп теуіп жібермекші болдым. Не істеуім керек енді? Сен мен ұр, иә, мен жерге лақтыр деген сияқты қарап тұруым керек па? Қалай ойлайсың? Бұл жерде конкретно сен андай қылып айтпа. Кәдімгі біз ол жерде ойнап жатырмыз, иә, ойнап кәдімгідей арпалысып жатырмыз. Енді шын төбелескенде айтпай ақ қой. Дұрыс қой, иә. Алдында да мысалы Аружанмен ойнап былай енді амандасқанымызда ол да бір әңгіме болды, иә. Құшақтадым, онда тұрған ештеңе жоқ та мысалы. Өзіңді айттым, иә, құшақтай беремін. Арай үшін ештеңе етпейді емес. Арайды біреу құшақтап тұрса, ол итеріп жібереді. Неге қолғанатпен сөйтіп алыссаң жарысатын еді, бірақ Араймен келіп бүйтіп ойнағаның жараспайды. Арай не то что өзін бүйтіп жолатқан, вообще жақындатпайды олай. Кешіріңіз кенже, бір секунд. Мына жерде екеуміз ойнап тұрмыз, яғни Арай жаңағы алысуға қарсы емес болып тұр ғой. Дұрыс па? Мүлдем күтпеген жерден, өз шаруаңмен өзің кетіп бара жатқан жерден кенеттен кәдімгі арыстан сияқты атылып сені қадауға қаһарман шықтым, ай Қазбек шықты ма? Жоқ, енді по сценарию сөйтіп сен мені осылай лақтыр, сен мен жоқ, екеуің кәдімгі қалжыңдап тұрдыңдар, содан кейін қойсаш деген сияқты, содан кейін ол сені бүйтіп
көтерді, сен тептің деген сияқты дүние ма? Жоқ, көтергенде жоқ, өшетте атталқыне болды ғой, просто видеоға солай түсіп. Бірақ демек енді, арай, мен мүлдем күтпедім, Қазбек неге мені үйтіп жасады дегенге келмейді ғой, бұл енді екі жақтан болып жатқан дүние. Жоқ, қазір мен неге қарсы отырып, кірдіден, я қыз бала шақтан құшақтап тұрса, ер бала не істейді деген мақсатта айтылып отыр ғой ана жерде. Енді осы жерде құшақтасу деген болған жоқ қой жақымызда. Видеода солай көрініп тұрған шығар. Бірақ кәдімгі арпалыс төбелесу сияқты мен қаса жеткізе алмағаннан кейін. Мен ойлап отырмын, Қазбек өзінен өзі бүйтіп жабысқан, сосын самозащита болған деп түсініп отырмын. Олай емес. Оказывается, олай емес екен. Ендіше арай, алысқан кезде құшақтайды, жаңағы ұятты жеріңе қолы тиіп кетуі мүмкін, сенің қолың он күнде тиіп кетуі мүмкін. Ендіше Асенаттікі дұрыс онда. Иә, мына жерде Асенаттікі дұрыс деп кенже пікірді ауыстырып тастады. Қаһарман не дейді екен? Енді Асенат, сіз дұрыс көрмей қалған шығарсыз, шыны керек. Өйткені Арайды байқағаным кегелі бері ер азаматты өте сыйластығы мол. Жалпы адам келе жатқан өзінде тұра қалып 2 метр бұрын жетсе де жол беріп тұрады да. Ондай бар шыны керек. Иә, аяқ көтерді ер азаматқа дегенге келіспеймін шыны керек. Енді ойнап жатқаннан болар. Бірақ енді сол бір нәрсені көріп қалу қаншалықты орынды. Сіздер енді үйленуге қадам басып, уже жоспарлап, әке-шешелеріңізбен танысып, сондай бір қадамға барып жатқан адамдарсыздар, иә? Енді сол себепті де енді бұл нәрсе енді соншама енді шығару орынсыз әрине. Сіздің де қызғануыңыз бар шығар енді, бірақ енді Қазбектің кегелі Арайдың осы жерде жүргені қанша уақыт болды енді? Бір-біріне сезім болатын болса, бүгін кезінде ашылар еді. Ал енді ойнастық мәселесі келгенде енді бірге қатысушылар араласқаннан кейін болады ғой енді. Ондай жалпы негізі по факту сөйлейін мен, иә, егер рұқсат етсеңіздер Гүлмираға звондайық. Қазбек алғаш келген кезде есіңізде болса, или мойындайсыз, или біз Гүлмираға звондап дәлелдей аламыз, айтқансыз менің типажымдағы жігіт Қазбек деп, маған ұнайды осындай жігіттер деп алғаш келген кезінде, есіңізде ма? Енді типаж сәйкес келсе онда есіңізде шығар, есіңізде шығар. Дұрыс қой жалпы. Болды, сол сөз есіме түседі тағы, одан кейін бұл видеоны көремін де, мен де басқаша ойлаймын. Бірақ мен қызғанбаймын деп айттым. Бұл жерде тоқтай тұршы, мен айта салайыншы. Арайым, жаңа мен сені тыңдадым ғой. Арайым, мен сені тыңдадым ғой, айта салайыншы, өтініш, иә. Жаңа айта тұрып, білесің ғой, қызғанатын деп, Мария, мен жаман оймен айтып жатқан жоқ деп ойлаймын. Мен қызғанып жатқан жоқпын деп айтып кеттім. Әлі де айтамын, қызғанып жатқан жоқпын. Мен жалпы кімнің аяқ көтергені, яғни біздің үйде балиғат жасқа тола бастаған ата-ана қыз бен жігітті бөлек, баланы екі баланы бөлек жатқыза бастайды. Бір-бірімен арпаласып, үстен секірісіп ойнатқызбайды, білесіздер, иә? Сол тұрғыда ғана айттым. Сол тұрғыда ғана айттым. Арай, мен сенің жекеңе өтейін деп, немесе саған бір ауыр сөйлейін деп, немесе сенен бір қызғанып жатқан жоқпын. Бірақ түбінде зерттей келе уже мына тақырыпты ашылып жатыр. Яғни Қазбек келген кезде Қазбек маған ұнайды, осындай типажды жігіттер маған ұнайды деген тақырыпқа дейін барып қалдық. Неге? Тағы да ол айып емес қой, айсынат. Сіз де әуелгі баста қаһарман ұнайтып келгенсіз. Жоқ, жалпы айтып жатқаным, менің типаждағы жігіт ұнайды деп айттыңыз, дұрыс қой енді. Сол себептен видеоны сырт көзден көрген кезде, видеоны сырт көзден көрген кезде ол действительно ерсіз көрінеді. Яғни а деген ойда барады, полюбом болып қалады, демек шынымен де ойы бар шығар деген сияқты. Неге? Өйткені сіздің қолдағаныңыздан қарағанда қарсылыққа, біздің жұптығымызға көптеген пікірлер айтылған кезде мен де ойланып қаламын. Сіз неге кіре салысымен осындай видео көрдім деп жаймен неге сұрауға болмады? Сіз бірақ жаман жағынан бұрын айтылып тұр ғой, шығып тұр ғой видео. Жоқ, сіз шықтыңыз, иә, арпалысу қазір енді айтып жатыр. Бірақ сіз оны білесіз да, и келдіңіз де құшақтасу, қыз мойнына асылу, киім деп барлық жеке басқа өтіп кеттіңіз. Сол шетте мысалы балдар болды, біз екеуміз ғана тұрсақ мейлі екен. Видеоға түсіріп тұрған адам бар, қолғанат болды, Бекш болды, Нұрлан болды, солардан сұрайық болмаса сенбей жатсаң. Ерұлан видеода бар. Арайлым, саған бір сұрақ қояйыншы, қарашы, қыз бен жігіт қалжыңдасып, арпалысып ойнайды, ол видеоға түседі. Жігіттікі жарайды ғой, бірақ қыз кінәлі дейді. Осы тұжырымға наразылығым бар ма, жоқ әлде орынды ма? Бұл жағдайда кінә екі жақтан ба, жоқ әлде тек қана қыз тарапынан ба? Неге қыз тарапынан болу керек? Осы жерде енді мен түсіндіріп айтып жатырмын ғой. Енді арпалысып емес, грубо айтқанда төбелесіп деген сияқты ойнап болсын, сондай болды екі тарап. Қыз кінәлі болуына қарсысың? Иә. Сен кінәлі емессің. Кінәлі емес пе? Самозащита бұл жерде. Демек Қазбек кінәлі. Ол тараптан да, мен тараптан да бірімізге құшақтасып тұрған жоқпыз. Демек Қазбек кінәлі. Шақ мырза, онда бұлар бір балақта емес, бойға барсында. Екі тараптан, екі жақтан ойнап төбелесіп деп айтады. Демек екі тарапта кінәлі. Иә, ол жерде... Жоқ, әлде бұл жерде кінәлі ешкім жоқ. Және қыз бен жігіт бұлай, бұндай видеоға түсіп қалса, онда тұрған ештеңе жоқ. Мен мақтанып тұрып айта аламын, иә, осылай түстік видеоға, ертең тағы түсемін деген. Айталмаймын, дұрыс емес, екі адамның төбелесі болайына ойнап болсын. Бірақ Қазбекпен білемін. Ойлайтын сияқты, иә? Екі тарапта кінәлі демек сен үшін. Қазбек сен үшін? Ол жерде бір мынандай болып, ауқымды болып көтеретін мәселе емес, кәдімгідей бір наедине болсақ екен, жоқ, ол жерде кәдімгі
коридорда, барлығы тұр, адамдар тұр. Барлығы көзінше бір ойнайтымыз бар, ой, біріміз түрткіштеп. Сонда бір әрекет болып қалды, я. Бұл жерде барлығымыз солай ойнаймыз ба? Айтсаңыз? Жоқ, барлығымыз солай ойнаймыз емес. Қазбек, сенмен жаныма келгенде де біз общий видео түсірген кезде, мен Қазбекпен түрейін дедім де аяқ тартып қалдым деп бір айтқан әңгімем болған. Алдында TikTok түсіріп отсам, артында Қазбек жүр екен, өтіп жатыр екен. Алдымда ол видеоны мен удалить ете салдым. Қазбек ей сала берді, жоқ, мен удалить ете салдым. Себебі вот қолғанатқа саған мен жақындағым келмейді, себебі сендер үйленейін деп жатқансыңдар. Және де сенаттың мен мінезін білем. Бұндай тақырып болды қызғаныш жайлы. Қыз баласы болған кішкене аяқ тарту керек. Бірақ мен де мен періште емес, мен де ойнаймын, Ерламен ойнай саламын. Өйткені мен білем ол қандай адам. Сен білесің асынатын қандай адам екен. Мүлдем Қазбекке мен амандасқанымда, құшақтасып амандасамыз, ертесі күні айтамын. О, Қазбек, привет, қалайсың? Максимум қолымды беремін, болды. Кішкене солай болса. Және де Асинат ханым, сіз мына жерде үндемей қоя салсаңыз, сіздің дәрежеңіз кішкене жоғарырақ болады еді. Мына жерде қызға кішкене тиіп кеттіңіз. Білмеймін мен, шын болды ма, ойнау болды ма, әлде флирт болды ма, не болса да, сіз өз орныңызды әдемі ұстайтын едіңіз, маңызға артық кірмегенде. Бұл өз үшін өз жауап береді. Малика. Мен ойлап тұрмын да енді, Қазбек Коляны қойып арияға шықты ма деп ше, төбелесуге. Өткенде көрдік қой, қалай төбелескен эфирдің ішінде. Сол аз оқып қалған сияқты Қазбек негізі сізге, сол төбелесу. Мен ойлап отырмын енді, Асинат, шынымен сіз сінерде кіре салып атылғаныңыз арияға ол шындық, өтірік емес. Сіз орамал тақтым екен деп, біреудің киген сыртындағы кәдімгі киініп жүрген киіміне тисуге сіздің ешқандай құқыңыз жоқ. Сіз орамалыңыз шешіп тастаса, сен не үшін киініп аласың деп сізге ешкім тиіспейді ғой. Сіз өзіңіз көркіне, қандай сұлулығы көркіңізге сай қызсыз, сондықтан да өйтіп келіп, мына жерде арайым сен шешінесің, үйіне барғанда не шешінесің, не киінесің деп айтқаныңыз шын мәнісінде артық болды. Сіздің қасыңызда ер азамат отыр, ол сізді алайын деп жатыр, сіз оған тұрмысқа шығасыз болашақта, бірақ оған келіп арайымды кінәлі, иә, арайымдікі дұрыс емес, мен оны мойындаймын, бірақ та өйтіп өзіңіздің ер азаматыңызды қорғап шығамын деп, оған ештеңе демеймін деп, арайымды түсіріп тастағаныңыз ол өте дұрыс болмады деп айтқым келеді сізге. Данияр. Бұл мәселеде мен ештеңке анда дөрекі прям жаман нәрсе көріп тұрған жоқпын, бірінші мәселе. Екінші мәселе, сіз айтып отырсыз, қызғанып отырған жоқпын дейсіз Қазбекті, дұрыс па? Сіз сонда қызғана разғана болып отырсыз, иә? Мен ұққан бойынша. Неге дейді? Сіз қызға ғана наразы болып отырсыз ғой. Қазбекке ешқандай қызғанышым, әңгімем жоқ деп отырған секілді отырсыз да, просто Асинат. Енді өткен бағдарлама сіз айттыңыз, тоқал алып беремін дедіңіз бұл балаға. Дұрыс па? Болды ма ондай әңгіме? Данияр, былай ғой. Жоқ, сізге нақты Асина сұрақ айттыңыз ба сіз сондай әңгіме? Қызғанамын деп айтқан жоқпын, қызғанбаймын, иә. Өзі де до конца деп соған жасап жатыр, амалын істеп жатыр. Мен қызғанып жатқан жоқпын, мен бұл жерде сіздер қатысушысыздар. Менің өзім стористі түсіретін болсам, артымды тазалап, реттеп, оны рет түсіремін. Как попало жатып, ренжімеңіздер, бірақ бір болатын сторисін көрсең, ар жақта бар лағып, былайынан жатасыңдар. Мысалы, ол да мысалға шынайылық па? Енді оны шынайылыққа жеткіземіз, қыздың бұты былай, аяғы былай, аспанда біреу боянып жатыр, біреу шыңғырып жатыр, біреу секіріп жатыр. Әдемі емес. Стористі әдемі түсіремін, 10 рет әдемі түсіремін. Қайталаймын, дубль жасаймын. Не үшін? Әдемі жеткізу керек, шындықты да әдемі жеткізе білу керек. Сол себептен бұл жерде бұл кісі айтып отыр, видео түсіріп жатқан адам да тұр деп айтып тұр, біліп тұр екен түсіріп жатқан. Демек бұл жерде специально түсіріп тұрма сонда, или специально секіріп алысып тұрма деген ойда келуі мүмкін. Немесе бұл кісіні көріп отқан, болашақ келгісі келіп отқан үміткер ертең не ойлайды деп тағы да айтып кеттім, тағы да айтам. Қыз бала ер адамға аяқ көтеріп жатыр. Мен бұл нәрсені тек арайлымның тарапынан айттым. Мен уже Қазбекке сөзім өтпейді, мен еш нәрсе айта алмаймын, өйткені сөзім бар, уәдем бар. Онда вообще айтпасаңыз сонда, Асинат. Не үшін, подожди, еще тема не закрылась. Тоқалдыққа давайте оралайық, тоқалдыққа оралайық. Мен сізді естідім, Асинат. Дұрыс, сіздің позицияңызды ұқтым. Бірақ жылайсыңдар, үміткер келмейатыр деп жылайсыңдар. Жоқ. Сұрақ қоюға боламыз ба? Егер, подожди, я вопрос задаю. Я же разговариваю, она мне вроде отвечает. Мы беседу ведем, правильно? Асинат, тоқалдыққа оралайық енді. Сонда әңгіме болды ма сіздің тарапыңыздан? Болды. Мен қарсы емеспін, ала берсін. Болашақта Асинат деймін ғой, Қазбек, басқа бір тоқал қызымен дәл осындай мәселелер болса, сіз дәл осылай шешесіз бе? Иә. Қазбек, сенікі дұрыс, бірақ та анау тоқал қыздікі дұрыс емес деген сияқты. Данияр, сондай әңгіме бола ма? Қазбек тоқалды алатын шығар, бірақ өзіне аяқ көтергізетін тоқал алмайды. Сол нәрсені біліп қой. Все, теперь можно, да, говорить? Асинат, мына жерде мен айтқым келеді, негізі бұл ұрсу емес, жай ғана түсіндіру. Бізде съемка жүргенде бұл лайв съемка болады. Бізге дайындамайды, қазір түсіреміз деп дайындамайды. Және де бізде қатысушылар демалатын, жататын, сондай бір комнатамыз бар болады. Біз адам болғандықтан бұл адами фактор. Біз мына жерде отырғанда біз өзімізді эфир жүріп жатқан соң былай ұстаймыз. Бірақ та демалғанда біз
я жатуымыз мүмкін ол жақта, я. Одан кейін, Данияр, сізге де бір жауабым бар. Алдында тоқалды неге аламын деді. Себебі бұнда, бұл тақырыпта жас мәселесі болды. Егер де мен жақсы қартайып қалсам, егер де денсаулығым болмаса, жаман болып қалсам, онда тоқал алуға жақсы рұқсатымды беремін деді. Сол, және де мен үйленем, одан кейін сразу тоқал алам деген жоқ Асенат бір жағынан. Асенат, неге шынайы айтпасқа сіз шынайы жансыз ғой? Мысалға, мен қызғанып отырған жоқпын. Тек қана ер азаматыма аяқ көтерген ұнамай отыр дегенге келтіріп отырсыз. Бірақ сіз жақсы көріп отырсыз ғой. Сіздің бөтен қызбен құшақтасып тұрғаны, бөтен қыздың Қазбектің денесіне, қолының тигеніне кәдімгідей мына жеріңіз өртеніп бара жатыр. Қызғанып тұрсыз. Неге? Тек қана аяқ көтермесе болды деген әңгіме ол шынайылыққа жанаспайды ғой. Неге айтпасқа? Қазбек, мен сені жақсы көрем. Қаламаймын, осында отырған болсын, басқасы болсын, ешқандай қыздың қолы саған тимеу керек, сен соның түсінесің бе, жоқ па деп неге ашығынан айтпасқа? Ұрсып емес. Бұл кісі сөйлеспейді. Неге сөйлеспейсің, Қазбек? Кеше емес, алдыңнан бастап, осы жерде әйгермен қолданатын тақыр басталғалы бері эфирден шыққаннан кейін сөйлестік, бірақ маған кішкене грубо сөйлеген болатын. Сол кездің өзінде біреудің әңгімесіне, біреудің сөзіне араласпа, тыныш жүр, біреудің мысалы келтірме, себебімді айтпа, тыныш, өзіңмен өзің жүр деп, сол жерде маған ауыр сөйлеп тастаған болатын. Бұл жерде бірақ біреудің мәселесі емес қой, нақты сіздердің мәселелеріңіз болып тұр. Тырысып қалдық. Одан кейін кешегісінде мен жібердім, осы стористі өзінен жібердім, яғни дайрегіне. Сол кезде арпаласып жатқанбыз деп өзі жазды, я әдемі көрініс екен дедім да қойдым, болды. Одан кейін сөйлескен жоқсыз, мені қазір көріп отырмын. Және Асинаттың айтып жатқаны, неге нақты Қазбекті қызғанып жатқанын мойындамайды дейсің ғой, мінез өйткені. Асинатты сондай бар ол, мінез. Яғни қанша жерден ол ақиқаты бетіне шығып біз көріп тұрсақ та ол өмірі мойындамайды, ол сол қабірге солай мойындамай өтеді. Өйткені ол мінез. Мысалы, Асинат қызғаныштан, я Қазбекті қызғанды, сонымен Асинат келіп ойланды. Мен мысалы Асинатқа қазір браво дегім келді, күшті. Өте жаңағы логикалық тұрғыдан дұрыс шешім қабылдадыңыз. Бұл тиісім емес, мақтауым. Мысалы, Қазбекті қызғанам деп айтқаннан көрі, тұра тұрыңыз, сіздер, қатысушылар, не істеп атсыздар, ел алдында жүрген адамдар, не үлгі беріп атсыздар, деуі бұл кәдімгі қалай айтсам болады. Тура тоқ етері, шекеден ұрып, атып тастау. Дұрыс, өте дұрыс сөздер. Өйткені мысалы қараңыз, Асинат, сіздің айтып отырғаныңыз бұл қатысушыларға, ал қатысушылардың жаңағы жасаған дүниелеріне жауапты біз ғой редакция. Бұл маған айтылып жатқан сын сияқты, және ол сынды мен қабылдап отырмын, мен сізбен 150% қосылам. Толығымен қосылам. Өйткені қазақтың дәстүрлі тәрбиесінде қыз баласы ырбыңдап болсын, ойнап болсын, не істесе де ер азаматқа аяқ көтеруге болмайды деп жарғыда жазылып кеткен ол дүкте, ол талқыланбау керек ешқашан. Қыз баласы студияға келді ме, мен үнемі қатысушылар сіздерге айтам ғой, мына табалдырықты аттадыңдар ма, демек сендерді камера түсіріп жатыр деп ойлайсыңдар. Демек өздеріңді солай ұстайсыңдар. Демек бойларыңды соған байланысты түзейсіңдер деп айттым ғой, дұрыс қой, иә? Бұл жерде менің ойымша пікір таласудың әсіресе арайлымның тарапынан қатты қажеттілігі жоқ, өйткені арайлым сүрінбейтін тұяқ жоқ, бірақ сүрінгенді кейде мойындау керек. Бұл қыз баласына жараспайтын тірлік. Ер азаматқа да қатты жараспайды негізі Қазбек, бірақ қыз баласына жараспайды. Айтайын ба неге? Осындай жағдайда қыз балалары үнемі кінәлі болып қалады. Өйткені ұлтты өзгерткің келсе қыздан баста. Егер сен бір ұлттың қыздарын өзгертсең, онда ұлтты өзгертесің. Толығымен, еркектерімен қосып, балаларымен қосып, кәрі кемпірлеріне дейін, шалдарына дейін, бәрімен қосып өзгертіп тастайсың. Егер мысалы, арайлым қазір үйге барып сұрасаң, мысалы, үйде әжейлер қалған болса, туған туыстарында арасында, әжей, осылай ойнап ер азаматқа аяқ көтеріп едім, дұрыс па менікі деп сұрасаң, менің ойымша ол кісілер саған жіктеп айтып береді, дұрыс емес екендігін. Ол өйткені дұрыс емес, ол солай. Біз қазақпыз, және қазақтар үшін бұл дұрыс емес. Егер сен өзіңді қазақ сезінетін болсаң, қазақ қызы үшін бұл дұрыс емес. Шақмырза, мен аяғымды көтеріп тепкен жоқ мұ, өште ойнап жатыр. Не істесең, қалай болса да, ойнап болсын, не болсын, өтірік болсын, қалжындап болсын, ол орынсыз, яғни ол дұрыс емес. Мысалы, Қазақстанның заңы бар, е? Адам өлтіруге болмайды. Сен адамды өлтіріп қойып, мен ойнап жатыр едім деп айта алмайсың.
тура сол сияқты. Ер азаматқа аяқ көтеруге болмайды. Ойнап болсын, қалжыңдап болсын, өзара болсын, болмайды нүкте. Жоғал десең, қарсысың ба? Көтерем дейсің ба? Жоқ, сізді түсіндім. Я не знаю, что это. Шынмен де айтқан. Шақмырза, Шақмырза, сіз жаңа айтып жатсыз ғой. Айтып тоқтатыш. Асираттың ол мінезі деп айтып жатсыз, иә? Ол үндемей, қызбекке тиіспей отқаны. Жоқ, Маликасы деген басқа тақырып айтып кеттім. Мен қазір айтып шақтасам да өзім білемін деп жатыр. Дұрыс қой, енді айтайын да енді. Енді Қазбек шақтасам да өзім білет деп жатыр. Ол мінезі деп атыз қызғанған айтып отқаны. Ол мінез емес. Малика, қыз бала қанша дегенмен де ауыр сөз айтқым келіп тұрған жоқ, бірақ Айсынат, мен саған айтқым келіп тұрған нәрсені мына өнімен түсініп ал өзің.
абсурд сөзі жаңағы болған жағдайға өте қатты жанасат деп ойлаймын. Өйткені Асинат келді, қатысушы қыздарға тиісті. Салтымыздың бекітілген тәрбиесінен сыртына шықпаңдар деп. Қазбекті қызғанбайым деді. Қазбек ортаға шықты да жауап ретінде мазаламайын деген ән айтты. Асинат шығып кетті, соң қайтып келді. Жарнама кезінде Арайлым шығып кетті, жылады, қайтып келді. Енді Арайлым өзін бір жұптың арасына түскен, еріксіз жұптың арасына түскен қыз ретінде сезініп қалып, енді қателігін сезінгеннен кейін жылап жатқан шығар. Бұл жерде сөзбен жауап бермей, әнмен мазаламайын дегенің яғни не? Дәл қазіргі уақытта Айсынат ішінде қалып қойған сөздері болса, барлығын айтуын сұраймын. Құрметті қатысушылар, сіздердің де одан кейін сіздердің әңгімелеріңізді до конца тыңдамай мен сөйлемеймін. Мен сөйлеген кезде сіздердің де мені до конца тыңдағандарыңызды қалаймын. Құлағым сіздерде. Айтарларың бар ма? Асинат ішінде қалып қалған айтарың бар ма? Яғни Қазыбек неге мазаламайын әнін таңдадың деген сияқты сұрақты мен қойсам бола ма? Маған сол қызық болды. Барлығын түсіндіріп беретін болам. Алдымен барлығының пікірін тыңдағым келіп тұр. Кенже, не дейсің? Мен сіздің жаңа сұрағыңызға жауап естігім келіп отыр бойынша. Айтсыншы. Енді жауап мынандай ғой, мазаламайын деген ән шырқалса, демек мазаламайын деген сөз ғой яғни. Мен бір нәрсе айтып келіп отыр. Шах мырза, сіз айттыңыз ғой. Жаңадан бері... Ау, сіз алдында айттыңыз ғой. Барлығына дайын бол деп. Мен барлығына дайынмын негізі, бірақ мен бұл жерге негізі. Барынша жыламауға, мен қазір жыласам, халық үшін бір жігіт үшін жылағандай бұл әлемде жалғыз осы кісі сияқты болып қалуы мүмкін. Бірақ сіз үзілген үміттен жылап отырсыз. Жоқ, маған әнмен де жеткілікті, былай жетіп жатыр сөз. Өйткені мен есімде, естеріңізде болса, мен жалған сөйлеген кезімде, ортаға шығатын кезде бұл кісі айтқан болатын, қарым қатынасы тоқтайды, жақсылықпен қоштасайық, мен саған ән арнап шығарып салатын болам. Сол кезде жыламай шығуға тырысасың ғой деп айтқан. Естеріңізде болса, мен ол туралы айтпадым, по-моему. Бірақ бізде қарым қатынас тоқтайды деп мен дайын болып келдім. Сіздер тағы да мүмкіндік бердіңіздер. Одан кейін кетіп, одан кейін қайтып келгендер қарай жалғасты ғой. Сол сөз есіме түсіп отыр. Өйткені өз айтқан, мен сен бір ән арнап шығарып саламын. Яғни сіз бұл әнді қоштасу әні ретінде қабылдап отырсыз. Мен 3 ай уақытым кетті ғой, Қазбек, мына жерде. Үш ай мен сен үшін мына жерде көмілдім, о білесің ба? Мен сен үшін мына жерде қанша көмілгенімді, қанша сөз естідім. Мен Нұрланның тарапынан да сөз естідім, білесің, Қазбек. Мен ауыр сөзді былай естідім, былай естідім. Мен просто мал болдым, мал. Мен мал болдым. Тоқтасын, тоқтай берсін маған бәрібір. Ешнәрсе айта алмаймын саған. Қазір мен айтатын болсам, бірақ мен өкінемін да, сондай мен әл жерде отырып қанша көмілдім ғой, қанша көмілдім, қанша көмілдім, әл жерде қанша сен үшін сөз естідім. Ең қызығы, бұған дейін де жалпы ара қатынастарыңыздың өзгергенін аңғарған біз сұрақ қойған кезде, сіз кәдімгі Асинат кәдімгі жақтап шығатын едіңіз ғой, яғни Қазбек ажырасқан, үйренген, сол себепті үрлеп ішеді, ойланады, қатты сөкпеңіздер, біздің әлемімізге тиіспеңіздер, сіздер жалған айтып жатырсыздар деп. Мен эфир біткеннен кейін екіге кететін шығармыз деп ойлағам негізінде. Бірақ эфирдің алдында, халықтың алдында басталғаннан кейін, может, халықтың алдында тоқтаған өзі қалаған шығар. Малика, Кенже, айтарларың болса. Неге сіз олай ойладыңыз, эфирден кейін тоқтайды деп? Или ара қатынастарыңыз солай болды ма? Соңғы ара қатынасына байланысты, соңғы қарым қатынасына байланысты мен енді алдында Шах мырза да айтты, может, эфирден шыққаннан кейін де тоқтайды шығар, бір айдан кейін болсын, бір жарым айдан кейін болсын деп. Менде де оның күдік болды, шынымды айтайын. Менде де шешілетін мәселелер баяғыда шешілетін уақыты келді яғни, иә Малика? Әрине, иә. Тіпті маған сен, может, мен соңына дейін жүріп, 6-шы маусымға келуге көздеп жатқан шығарсың деген сөздеріңіз есіңізде шығар, маған сөйтіп айтқан болатын. Мен сен үшін деп келдім, до конца сен үшін кетемін. Мен бұл жерге 6-шы маусымға да келмеймін де. А, сіз қатысушы болып келесіз деген дүниені деген деп ойлап, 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 бұл кісі мен тарапынан да сөйтіп ойлады, мен бұл кісінің тарапынан да ойладым, что эфир аяқталғаннан кейін
екеміз екі жаққа кетеміз, сонымен бітті, эфир үшін жүр деген секілді. Өйткен бұл кісі мен туралы сондай қате пікірде болды, мен бұл кісі туралы сондай қате пікірде болдым. Енді сол нәрсе енді эфир аяқталған соң емес, эфирдің алдында халықтан да басталған екен, может, халықтан да бастап жатқан шығар. Бір жағынан бұл да дұрыс дейсіз ғой. Халықтың алдында аяқтауы да дұрыс дейсіз. Бірақ шайдан кейін емес, Шақ мырза. Үш айдан кейін емес негізі. Мен үш айдан кейін күткен жоқпын. Үш айдан кейінгі қарым-қатынас тоқтату күткен жоқпын мен. Қашан күттіңіз сонда? Жоқ, мен түсін тұрған жоқпын. Екеу. Жоқ. Я понимаю, мен қыз ретінде сені түсініп тұрмын. Түсініп тұрмын, дұрыс емес. Мен үшін осы жерде жырпыр болам. Неге біз үміткеріміз ғой, ертең біз келеміз, сонша уақыт жүреміз да, қарым-қатынас тоқтатамыз да, кете саламыз. Одан кейінше. Сендер неге ойнайсыңдар? Сендер қыз баланың жүрегімен, неге қыз баланың жүрегімен неге түсінбейсіңдер? Айтыңдаршы, өте көңілге қатты алып қалады ғой, жүрегі нәзік қой деп неге түсінбейсіңдер? Неге аяушылық білдірмейсіңдер? Мен сізді түсініп тұрмын да, қыз ретінде түсініп тұрмын. Ер азаматтың істеп жатқан тірлігін жарты жолға тастап кетіп баратқанын, Қазбек, бұл вообще дұрыс емес сіздікі негізінде. Бірақ мен мынаны сен түсінбей жатырмын да, сонда мен Асинаттың жылауы бұл өмір бойы тоқтамайтын ара қатынас үйленуге дейін барады. Тоқтап қалғанына жылап отқаны деп ойлап отырсам, бұл кісі оказывается екеуі типа келіскен болып тұр ғой, типа эфирдің аяғына дейін жалғастырып созамыз да тоқтатамыз эфирден кейін деген сияқты. Мен ойды түсінбей отырмын. Қазбек айтқан не тоқтат, келіскен деп айтқан жоқ қой, мен ойладым, солай күдіктендім дейді. Яғни мен күдіктендім Қазбек мүмкін осы жерде созып эфир біткеннен кейін менімен арақатынасын тоқтатады ма деп күдіктендім дейді. Дұрыс түсініңдерші, бұрмаламайсыз. Иә, содан соң осы жерде енді екі қыз да жылап қалды ғой, біреуі жүрегі жараланып жылап жатыр, біреуі жаңағы намысы жерге тапталған үшін жылап жатыр. Сол жағы дұрыс болған жоқ. Бірақ енді мен бір нәрсе айтам Асинатқа. Көз жасыңды көлдетіп жыламауыңды сұраймын, өйткені әлде де кеш емес деген сияқты. Өйткені мен ойламаймын енді Қазыбек осылай қоштасу үшін костюм шырықтай болып киініп келмейтін шығарсың. Әлде де бір соңында бір жақсылық күтіп тұрған сияқты менің ойымша. Мына жерде арайлым көзіне жас алу себебі, арайлым, саған айтқым келеді. Иә, жағдай түсініксіз де ыңғайсыз болып қалды. Кездейсоқ сәттен енді осындай жағдайға түсіп қалдыңдар. Иә, сабақ алып ары қарай өмір сүру керек содан. Сабақ алдың ба? Бастысы не үшін жылап қалдың қатты? Шақ мырза, мен айта салайыншы. Ау. Арайлым, мен сенен кешірім сұраймын. Иә, мен кішкене ызаланып дұрыс емес жеткіздім халыққа. Халықтың алдында мен сенен кешірім сұраймын. Мен сенен кешірім сұраймын. Мен сенен кешірім сұраймын. Қазбек үшін де, өзім үшін де кешірім сұраймын. Және мен шынымен ұялып тұрмын қазір. Қазбек үшін сонша патит еткеніме ұялып тұрмын, бір сөзбен айтқанда. Жалпақ тілмен айтқанда, мені кешір, кешір алсаң. Жоқ, Асинат, наоборот. Кешірім сұрағым келеді просто. Наоборот, мен екеулерің араларыңызға осылай кішкене кірбі келтірген болсам, шын жүректен кешірім сұраймын. Иә, негізі бар ғой, қазір қоғам, біздің қоғамда өте сирек кездесетін дүниені көріп отырмыз. Қыз баласы қыз баласын жақтау деген. Өйткені шынымен де өте сирек кездесетін дүниеге айналып кетті. Жақында ғана қаһарман қазір жамандап жатыр деп ойлап қалмаш. Өткен жолы жаңағы қызға толықсын деп айтқан сәтім болды ғой. Сол кезде қаһарман да жаңағы жарнамадан кейін мен кішкене ерсілеу жеткіздім, дұрыс емес айттым. Кешірім сұраймын, Маликадан да кезінде айтқан сөздерім үшін кешірім сұрайын деп айттың, иә? Яғни қаһарман дұрыс емес жеткізіп, оны содан кейін түсініп, ай, менікі қате болды ғой деп өзі мойындап, өзі жаңағы кешірім сұрап жатыр, мәселе сонымен жабылды деп ойлағам. Білесің бе, қаһарман, маған сол күні қателеспесем бір 250-ге шамасында, 250-ге шамасында не келді? Дайректке хат келді. Және 250 әйел 250 рет семіз қызды семіз деп айтқан үшін қаһарман неге кінәлі деп айтты. 250 еркек емес, 250 әйел соны айтты. 250-не де бір сұрақ қойдым. Қызыңыз бар ма? Иә. Ертең сіздің қызыңызға біреу семіз десе қалай қарайсыз? Сен неге менің қызыма семіз дейсің? Сенің қандай хақың бар? Менің қызыма неге сен семіз дей аласың? Мен сені қазір соттаймын деген сияқты жауаптар келді. Демек сіздің қызыңыз болса, онда жағдай басқаша, иә? Ал басқа бір біреудің қызы болса, онда енді көріп тұрған семіздікті неге айтпасқа деген сияқты әйелдерден жаңағы осындай пікірлерді естіген кезде мен ойладым, осы әйелдің ең үлкен жауы қазіргі таңда әйел шығар деп. Өйткені
көбінесе біз ойлаймыз ғой, я қыздар жігіттерге пікірін түсіндіре алмай жатады, жігіттер оны түсіне алмай жатады, жаңағы әйелдер жаңағы шолпан жұлдызынан, еркектер марстан деп, олай емес екен. Менің ойымша қыздар, сіздер өз ара кәдімгі соғысып жатқан сияқтысыздар. Өйткені қыздың мүддесін көбінесе қазір еркектер қорғайтын сияқты. А қыздардың алдында қыздың мүддесін еркектер қорғайтын сияқты болып көрінеді. Осы бір ерекше қызық дүние, және Асинаттың жаңағы сөз бастауында да мен соны көргем, яғни бір қыз баласы келіп, еркектің ешқандай кінәсі жоқ, сен қыз кінәлісің деп бастады, жарайды деп бізде қостадық, бірақ соңы бір ерекше аяқталды, мен күтпегендей болып аяқталды шынымен де. Бір жақсы үлгі көрсеттіңіздер. Қазбек, ешкімнің ешқандай айтары жоқ қой, Асинат, сізде соңына дейін айттыңыз, сізде соңына дейін айттыңыз қатысушылар. Жоқ әлде арманда қалдым, ішімде қалды дегендер бар ма? Мен тоқтатайыншы, бірінші болып таныстықта. Түсінікті. Асинат тоқтатуға рұқсат сұрап отыр. Енді айтқан сөздерін естідің, енді Қазбек өзің айт. Иә, көп-көп рахмет баршаларыңызға. Кәдімгідей. Асинат, білесің, ара қатынасымызда жас мәселесі бар, алдынан бері айтып келе жатырмын, ата-ана тарапы бар. Просто қатты айтсам ренжімеші, орысша айтқанда тимене бесінші натуре. Ашығын айтайын осылай, жыным келеді мен. Үш ай бойы осы саған шыдаған маған ескерткіш қою керек сияқты негізінде. В общем, расымен айтқан кезде сен қызғанбаймын дейсің де қызғанасың. Ештеңені талап етпеймін дейсің де, бірақ постоянно менен талап етесің. Асинат, білмеймін, мен саған жының біледі, кәдімгідей мына шаштың барлығы ағарды осы үш айдың ішінде. Расымен айтқанда, бірақ қандай кедергілер болса да, бірақ ағарған шашты бояуға болатынын білесің ғой? Білмеймін. Әлі талай ағарады дейсің. Асинат, не істейсің, мына жерден жүргізіп өткізіп бестен шапсайын деп тұрсың ба? Неқпен неқ кете саламын мен? Солай ғой деймін, иә. Бір әдемі келгеннен кейін әдемі келсін деп. Қызыл дорожка төсесе қалай келдім, солай шығарып салуында. Ресми түрде шығарып салайын дегені ғой. Асинат, Асинат, сен аяғына дейін тыңда менің айтқан әңгімемді. Тоқта демегеніне рахмет. Осы сенің асық шешім қабылдайтыныңның барлығы... Бізді өлтірейін дедің ғой деймін. Асық шешім қабылдайтыныңның барлығы осы бүткіл екеуміздің нервімізді да құртты ғой. Сен құртылған шығар. Бітті ме? Бірақ бір нәрсені айтайыншы саған. Бір нәрсені. Сен қандай болсаң да, осындай нервіңе бол, мені нервіңе қалдыр. Біз өзім ақ түсіп алдым ғой. Бірақ сенің болмысыңмен осылай жақсы көріп, бірақ сенсіз өмір сүре алмаймын ба? Ортаға тұр, былай тұр. Ашуыңды бер. Расымен де. Кеспе. Осылай болып қалды енді, бірақ Асинат, түсінші, қанша осындай жетістікке осы күнді екеуміз де армандадық расымен де. Сен менің өмірімдегі осындай осы бағдарламаға келгенде тапқан бақытымсың. Осы үш айдың ішінде ең алғаш келген үміткерім және де соңғы үміткерім сенсің. Асинат, қалай соқпақ-соқпақ тағдырлардан өттік, енді әрі қарайда өмірімнің әрі қарайда былай жұптық емес, кәдімгідей ерлі зайыпты болып, сынақтарды жеңіп жетістікке жетсек деген арманым бар. Менің
Шарм болсын. Анасы батасын берді айтпақ. Саған. Бұл жерде... Бұл жерде сен өзіңе лайықты деп осы тұрғанда бриллиант тағып тұрым саған. Алтыннан да қымбат қылып, бриллиантқа лайықтысын деп бриллиант тағып тұрым. Сен бәріне лайықтысын. Одарённая мен. Қазыбек осы күнге арнап, енді ел арасында өте танымал ән болып жүргені белгілі ғой. Арнайы шақырту жасады және келгеніңізге көп рахмет. Өзіміз уайымдап кеттік. Алла разы болсын, бірақ енді өзіңіз қазір бір отбасының құрылуының бір себепшісі және бөлшегі болып отырмыз. Ерекше орындау бір қошемет деп қояйық, рахмет сізге. Шығарып салайық. Қошеметпен. Орындарымызға отырамыз. Асинат, түсінем қазір эмоциядан қалыпқа келу қиын, бірақ эфир талап етеді. Қазыбек кеше келді, айтты, мәселелер шешілді, анамнан батасын алдым, тойға дайындық қамдары байсталып кетті. Енді бұны қалай Асинатқа жеткізсем екен деп. Талай ойлар болды, бірақ жаңағы Қазыбектің айтқан сөздері ешқандай пранк емес, басқасы да емес. Бұл шынымен де Қазыбектің шынайы ойлары. Өйткені Қазыбектің айтқаны кейде ашуланам, жынымды келтіреді. Кейде бар ғой, өзімді өзіп тырмалап өлтіргім келеді Асинаттың мінезінен. Бірақ Асинатсыз өмір сүру мүлдем мүмкін емес мен үшін. Сондықтан бұны қалай жеткізсем болады, шәке деді. Қалай бар, солай жеткіз деген түріміз бұл. Бұл пранк емес, шынымен де Қазыбектің айтқан сөздері. Анаң батасын бергенін өзің айтып кет. Ақ батасын беріп,
балам енді қыз пысық, енді қазірге дейін екеуінің ара қатынасы өте керемет болғаннан кейін, шынымен де өзіме айтты ақылымды. Давай сделай деді. И міне нәтижесі. Негізі, я расында біз Қазбектің анасынан енді разылығын алу үлкен бір жетістік деп ойлаймын. Көріп отқан болсаңыз, мен сізге көп рахмет айтқым келеді. Мен сізге адал келін, аяулы Қазбектің, яғни ұлыңызға аяулы жар, өзіңізге адал келін болуға ант етемін. Уәде беремін, амал жасаймын. Өзімнің де анама рахмет айтқым келеді. Осындай керемет күніме себепші болып тұрған, өмірге алып келген анашыма рахмет, және үш ай бойы осы қызым бақытты болсын деп бақытыма, яғни менің бақытты болуыма атсалысып, сабырмен әр эфир сайын көріп, жүрегі ауырып, көңілі ауырып, звандап, сабыр етіп жүрген анама да рахмет айтқым келеді. Мама, сізден 10 жас кішкентай құдағыңыз болады деп айтқым келеді. Қандай керемет, бір қошемет деп қояйық, көрдіңіз бе Айсынат? Бекер кеткен үш ай емес екен, я? Бекер күтпепсіз, бекерден бекер сөз естімепсіз. Түбінде нәтижесі болды, махаббат жеңді. Сіз соңына келгенде бір үміт үзгендей болдыңыз, бірақ бекер, бекер. Бекер үздіңіз үмітті, я, Арайлым? Шын көңілден қатты қуанышты болып тұрмын. Негізі алдын ала ұсыныс жасайтын білгенмін, сезгенмін, көргенмін деген. Сондықтан қазір бағанағы жас, шын көз жас, қуаныш. Сіздер үшін шын мен қуаныштымын. Осылайынан даже не айтатынды білімден сасқалақтап жылап-жылап үшін толып қалыпты. Бақытты болыңыздар, әрқашан күліп жүріңіздер, өмірлеріңізде тек қана қуаныш болсын. Екі бастарыңыз көбейе берсін. Иә, төртеу болсын, алтау болсын дейсіз ғой. Тілек деген кезде Ерлан оянды, бірақ әуелі Бота сөйлесін. Осы жұптың оқиғасы кәдімгідей бір тарих болды ғой біз үшін. Сіздер үшін бірге күлдік, бірге жыладық. Енді ары қаратай да бізді ұмытпаңыздар, тойларыңызға шақырыңыздар. Және де мен Айсынат ханымнан бір жаңағы мінезіңізді бір алсам деймін да өзіме. Ошаққа келіп, ана нашла свое счастье сама деді ғой, өз бақытын өзі тауып алды. Бақыт маған келмесе, мен барып бақытымды тауып аламын деп. Өте мықты болды. Иә, келесі сөз кезегін мен қолғанатқа бергім келеді. Сонымен қолғанат бірде бір болды. Қазыбек пен Айсынат әлі де алға шығу мүмкіндігі бар. Не дейсің? Жоқ, енді молодец деген біледі өз бауырым. Зорға шыдадым бүгін. Айсынатқа жаным ашып, жүрегім ауырып отыр. Білдім ғой осының бәрі болатынын. Бақыт тілеймін, шын жүректен бақыт тілеймін. Алға шығыңдар, молодец. Сендер бірінші тойларыңды көрсең бақыттымын ғой. Артынан мен ақ жасайын сендерден кейін сразу. Иә, мен де бір жаңағы мәселенің шет жағасына айта кетейін. Бізде дүйсенбі және сейсенбі күндері жаңағы тереземіз бар, уақыт бос, эфирлік уақытта бар, жаңағы той немесе тойдың алдындағы ырым жасауға. Өйткені бізде бір жұп бар. Осы аптада жасаймыз деді, дүйсенбіде жасаймыз деді, бірақ 100% емес әлі еркелеп жүр. Сондықтан екіде бірігіп алға шығып кетсең болады, иә, Қазыбек? Берсі. Жоқ, әлде үйтпейміз бе? Жоқ, Құдай қаласа уақыт көрсетеді ғой. Мамам неге кетті ғой, ауылыма кетті ғой. Мамам болмаса қалай жасайын яқты? Енді ол ауылдан тез ақ алып келуге болады. Сонымен енді Қазыбек қолғанаттың алдына шығып, мына студияда тойды бірінші жасап жібере ме, жалпы қолғанат той жасай ма деген сияқты сұрақтар өте көп мына жерде, иә, қолғанат? Екеуміз енді бір күнде жасақ сыртқа шығады. Жоқ, ойланамыз әлде. Бар ғой, бір күн уақытымыз бар жарайды. Иә, айтпақшы, қолғанат неге бұл студияда жаңағы тойдың ырымын жасаудан бас тартқаны жайлы, ол бір бөлек тақырып болатын сияқты, иә? Бөлек. Кәдімгі ұзақ талқылайтын дүние. Оның ішінде Қазбек бар ма, айтпақшы? Жоқ, Қазбек жоқ. Ол бұл тақырып болмауда мүмкін. Ол тақырып болмауда мүмкін. Той болады дейсің ба не? Бәлкім болып қалды мүмкін. Міне, уже бәлкім болып қалды. Жарайды, тағы да құттықтаймын деген кім бар? Иә, Данияр. Енді шын жүректен сіздер үшін бақытты болып отырмын, сіздерге бақыт тілеймін, екі дүниен бақыт тілеймін екеулеріне де. Үлкен, иә, осындай мол дастархан, зор денсаулық дейді ғой қазақи, андай банальный, иә, сол үшін бақытты болып әрқашанда өз өздерін күлдіріп, ең маңыздысы менің ойымша наоборот дополняйте друг друга, как лично всегда растите, и бір керемет үлгі болатындай бір отбасы шүбірлі болыңдар. Үбірлі шүбірлі болыңыздар дейді. Ендеше Қазбек, Айсынат, құтты болсын біздің тарапымыздан да ресми түрде. Шынымен де жаңағы сіздің халіңізді көріп жүрегіміз қан жылады, бірақ дегенмен шыдауға тура келді. Түбін білсек те, бірақ осындай қуанышқа бөленетін
бөленетініңізді білгеніміз үшін ғана шыдадық. Құтты болсын, ұзағынан болсын, той көрейік. Е, айтарыңыз бар ғой. Енді осы жаққа мен екінші рет келдім ғой, үміткер болып. Сол кезде екінші рет келген кезімде сіздер, я, бұл кісі болмаса басқа кісі шығар, танысып көрсін деп, яғни екінші рет үміткер болып келуіме мүмкіндік берген сіздер, бір болайық ұжымы, редакция, барлықтарыңызға шынайы ниетімен Аллах разы болсын, рахмет деп айтқым келеді. Себебі үйлендіретін бағдарламада осындай нәтижеге дейін алып барып, екі осылай осы жерде отбасы болып кетсін, үйленіп кетсін, үйлі болып кетсін деп атсалысып отырсыздар, бірақ расында қарап отырсақ, шынайы бағдарламада шынайылықпен болып жатқан іс амал болғандықтан мен сіздерге рахмет айтқым келеді. Расында көп адам сырттан қарап отырып, бұл жаңағыдай жалған деп айтып жатады ғой. Ешқандай да емес, жалған болса мен дәл осындай жүзік тақпаймын, тем более бриллиант. Не дейді құдай? Жалған болмайды ешқашан дейді ғой енді Айсенат. Иә, шынымен де шын жүректен қуаныштымыз, және осы маусымда көбірек той жасағымыз келеді. Иә, кейбір қатысушыларымыз еркелейді, кейбір қатысушыларымыздың ата-анасы еркелейді, бірақ дегенмен біздің ниетіміз таза, және бұйырса Қазбек пен Айсенаттың да тойының куәгері боламыз. Ертелі кеш. Ал қазір жарнама, жарнамадан кейін тағы да бір тосын сыйымыз бар. Алыстамаңыз.